Сәлем, достар! Көп пікірталас тудыратын, әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі Гәкку топ-10 назарларыңда. Жұмысыңды ысырып қоятын сәт келіп жетті. Ендеше жайғас! Жеңістен үмітті жандар күн санап артып келеді. Бірінші үміткер Данияр. Оның тырнақалды туындысы «Жүрегім ғашық» деп аталады. Достым, сенің де жүрегің біреуге ғашық болса, лайк баса отыр. Алдымен әнді тыңдап ал. Ұнаған жағдайда gakku.kz сайтының қонағы бол. Махаббатым осындай, табиғатпен жарасқандай, асыл күндер көңіл. Шабытымнан жаралғандай асыл күнде көңілі. Ал екінші үміткер Байғали Сергебаевтың еркелері The Jigit Stop-а Даниярға қарсы шығып махаббатқа стоп деуде. Жігіттердің кезекті туындысы көңіліңізден шықса, биіктен көрінуі тиіс десең, дауысыңда аяма. Келер апта үздіктер қатарына қосуға тырыс. Үздік ондыққа да келіп жеттік. Енді бақытты қарсы алыңдар. Оның шорында қазақтың қара баласы Әли Оқапов. Осы әнімен саған, саған бақыт сыйлап отыр. Оны сезіп, ләзәт алып отырсың ба? Онда келер апта көтер. Ол үшін не істеу керегін менен де жақсы білесің. Солай ғой, ендеше іске сәт. Екінші орыннан қалайша 9-ші орынға түсті. Мүмкін емес. Достар, бұл істерің жарамас. Шеруіміздің аққуына теңеп едік қой біркітпен Айшаны. Олардың көңілін түсірудің қажеті де жоқ. Сондықтан жоғарылатайық. Ал жарасымды жұпты Айқынның әнімен жұбатайын. Үмітің үзілмесін. Сегізінші орын жас әнші Айриде. Қазақ шоу-бизнесіне енді ғана қадам басқанымен шоу деген ұғымның астарын түсінетін ару өзгешелігімен көпшіліктің көзіне түсті. Сол себепті біздің шеруімізден өз орынын алды. Құттықтаймыз. Үш апта бойы 7-ші орынды ешкімге бермей келе жатқан кім екенін білесіз бе? Ол Максим Лесников. Үнсіз ғана көзі бақырайып отырған Максимді түсіріп немесе көтеру керек еді. Сіз қалай ойлайсыз? Егер келсең, өз үлесіңді қос. Сенсіз көңіл мұңая, үнсіз ғана жылады. Сезім қайда, кезім қайда байығы. Жүрегім ояна, жанға жылы сұрады. Лаласын деп махаббат шам шарағы. Эндер Роу мен Кинг-Конг естеріңізде ма? А, ой, кешіріңіздер. Биксон мен Луина дегенім ғой, олар бүгін 6-ші орынға табан тіреді. Сөйтті де, өткен аптадағы орнынан 2 сатыға төмен түсті. Расы менде ұнамай қалды ма? Ұнаса, неге дауыс бермейсің? Қане, достым, gakku.kz сайтына кірейік, лайктарды жіберейік. Между нами притяжение, не хочу тебя терять.
үшінші апта қатарынан бір орында тұрған тағы бір әнші ол Кәмшат Жолдыбаева. Бірлікке шақырған арудың бейіне тамсанбайтын жан жоқ та шығар. Ендеше тамсанып қана қоймай, дауыс беруді де ұмытпа. Алдымен Кәмшатқа ілесіп, сен де билеп ал. Айтпақшы, Жолдыбаева 5-ші орынды иеленді. Айта беретін, өзгенің сөзін елемейтін Жанар Дұғалова бұл аптада сәл ғана төмен түсті. 4-ші орын. Достар, дауыс беріңдер. Жақында сайлау келе жатыр. Дұғалова депутат болған жағдайда еңбектеріңді ескеретіні сөзсіз. Сондықтан 1-ші орынға көтеруге атсалысыңдар. Тоғызыншы орыннан бірден үшінші орынға көтерілген әншілер кем-де-кем. Солардың бірі Диас Аблаев. Жуырда ғана жарыққа шығарған жанарыңда туындысы осыншама жоғары деңгейге жетеді деп ешкім ойламады дегенмен жетті. Құттықтаймыз. Айтпақшы, үнемі худет деп жүретін Нағима Есқалиеваның баласын арық деп айта алмайсыз ғой, ә? Жанарында отал алмай жатқан машина секілді Аюмитова бірде 2-ші орында тұрса, енді бірде 3-ші орынға түседі. Бұл аптада тұрақты орнына қайта оралды. Бәлкім алдағы уақытта 1-ші орынға да көтерілуі мүмкін. Оны әрине тек сен ғана шешесің. Өткенді еске түсіретін кезге де келіп жеттік. Ендеше кім қай орынға жайғасқанын бірге тамашалайық. 10-ші орын Әлиде. Өкінішті, Бүркіт пен Айша 9-ші орында. Шоу жасай білетін Айри 8-де. Тұрақты Лесников 7-де. Сенсіз көңіл мұңая, үнсіз ғана жылады. 6-да Виксон мен Луина. 5-де. Төртінші болашақ депутат Жанар. Худет ете алмай қалған Диас 3-ші. Жанарында отал алмай жүрген Аюми 2-де. Құдай-ау, проклятый популярностьқа 91 ие болды. Оның дәлелі 19 апта бойы үздік атануы. Бүгінде олар үздіктердің үздік атанып 1-ші орынға табан тіреді. Иглздар, қуанып отырсыңдар ғой, ә? Ендеше келер аптада да сүйікті топтарыңда алтын тақтан көргілерің келсе, осы қарқыннан танбаңдар. Жарайсыңдар.
бұл аптада әншілер осылайша жайғасты. Келер апта қалай өзгеретіні белгісіз. Ал егер бүгінгі шешіммен келіспесең, ана әншіні көтеру керек деп қиналып отырсаң, онда өзгер. Ол үшін gakku.kz сайтына кіріп, қазірден дауыс бер. Көп пікірталас тудыратын, әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі Gakku Top 10 осымен тәмам. Көріскенше!